16 қыркүйектен бастап барлық әлеуметтік маңызы бар нысандарға жылу беріледі. Қанша тұрғын үй секторы жылу маусымына дайын? Оны тілшіміз біліп қайтты. Жылу әлеуметтік маңызы бар нысандарға 16 қыркүйектен ал тұрғын үй секторларына 23 қыркүйектен бастап беріледі. Бүгінгі күні жұмыс кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Тәулігіне 50-70 пәтерді қосу жоспарланған. 23 қыркүйекке дейін барлық көпқабатты үйлер жылыту маусымына дайын болуы керек. Қала әкімінің қаулысы бойынша бүгіннен бастап 16 қыркүйек әлеуметтік нысандарға жылу энергиясы беріліп жатыр. Қалған тұрғын үйлерге 23 сәуірден бастап 23 қыркүйектен беріледі. Жылуды барлық тұтынушыларға бір уақытта қосу мүмкін емес. Бүгінде қажетті объектілерде күрделі жөндеу және қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Олар 20 қыркүйекке дейін аяқталады. Ал шаһардағы 1257 көпқабатты үйдің 1107-сі жылыту маусымына толықтай дайын. Мөлдір Сағидолла, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.